Өткенде шолу жасағанда 0-100-ді өлшейміз деп өде бербедім. Тексерікші. Кондиционерді өшірем. Эко режимнен шығам. Спортқа қойам. Дайынсың ба? Иә. Yeah. Жаман емес. Паспорт бойынша 9. 9-да 1-ді көрсетіп тұр. Тамаша. Армысыздар, бұл авто жексенбі. Жазда саяхаттап, құрлық аттап, Анталия мен Дубайға, жер орта теңіз мен Хайнанға асығатын қазақтар көп. Бірақ пандемия. Ал қасымызда көгілдір көл, асқар тау, бетегелі дала тіпті аңызға толы орындар қаншама. Бүгін біз Havail FGTX-пен Шарынға келдік. Шарынға жеке көлікпен немесе экскурсиялық автобуспен жетуге болады. Машинаға мінсеңіз, Құлжа тас жолымен Шелек жол айрығына дейін жүру керек. Кейін оңға бұрылып 150 шақырым өткен соң жол айрықтың оң жақ бағытын таңдайсыз. Көкпектен кейін солға бұрылғанда Шарынға жол сілтейтін жазу көресіз. Табиғи парк аумағына кіру құны 790 теңге. Оқушылар мен студенттерге жеңілдік жасалған. Ал 7 жасқа толмаған балалар мен инвалидтерге кіру тегін. Олжик. А. Слышь, как тихо. Тып-тыныш. Жаңғыр естіледі. А! Заң шықты. Шарын шатқалының ортасымен көлікпен ойқастауға болмайды. Сондықтан біз маңайдамыз, жақын жерде. Әдемі орынды бізге гид көрсетті. Жігіттер, мына жаққа келген сайын таңғалам. Әрбір кезде бірінші рет сияқты. Көк Виталик дедім бе түсін? Көк Виталик Хавейлміз табиғат аясында өте үйлесімді, жарасымды көрініп тұр. Енді оффроудта тексеріп көруге мүмкіндік бар. Міне жолда шаңдатып келе жатырмыз. Толық жетек. Havail бишараның басқа да электронды тоқаштары көп қой. 12 дюймдық саймандар панелі, сенсорлы монитор, QI стандарт бойынша сымсыз қуаттау, Apple CarPlay, Android Auto, 360 камерасы. Бәрі бар, не керек? Бағасы 12 миллионға да жетпейді. Түрі Jaguar FPS-ке ұқсайды. Havail деген жазу болмаса, мынаны европалық көліктен ажырату қиын. Өйткені дизайнері бельгиялық Пьер Леклерк. Бұл кісі BMW X5-тің екінші буынын, Ford Cabriolet-ті және Mini Countryman-ді тұтынушыға ұсынған. Havail 2020 жылдың соңында Julian деп аталатын жол талғамайтын көлігін таныстырды. Капот астында 143 ат күшімен 210 ньютон-метр момент беретін 1,5 литрлік турбомотор. Машина Туладағы зауытта шығарыла бастады. Julian Havail-дің Қазақстандағы модельдік қатарын толықтырып, ресми сатылуы мүмкін. Шарын кез келген туристі құшақ жая қарсы алатын қонақ жай мекен. Төбесі көкке тиіп тұрған тастар ертегілер қаласын еске түсіреді. Бірақ таяуда шатқалда сел жүріп, екі адамның қайтыс болған туралы жаңалық ел жұртты селк еткізді. Көз жұмғандардың бірі кәмелетке толмаған жасөспірім. Көрермендер шарында да табылады. Қай обзорын айт сендерге, айтыңдар шыныңды. Мен түсіргім. Бәрін ай ма? Санат ұнады ма? Кеттік. Рахмет, саған да, родной. Көп ішпе. Көп ішпе, андағы зиян денсаулыққа. Болды. Жиырма сантиметр клиренс пен 4 V-дың болмаса, мынандай оффроудқа келудің қажеті жоқ деп санаймын. Қиналып қаласың. Осындай форм-факторға купе тәріздес кроссовер жасау модасын енгізген BMW өзінің X6-сымен кейін басқа маркалар қайталай бастады. Мысал ретінде Renault Arkana-ны келтіруге болады. Мынадан қымбат тұрады, бірақ артқы тежеуші барабан
Хавел кисек дисклемес. Аңғарып қарасаң, Австралия ұлттық саябағы мен Америкадағы Гранд Каньонға ұқсайтын белгілер бар. Шатқалдың төменгі жағында барбарис терегі жайлап өскен. Күзде аңғарқып қызыл жидекке толат, өзеннің сағасында тораңғы орманы тамырын теренге жайды. Аяғым суға мал болайын деген ба? Түх, рахатай. Ыстықта кетмейпісі. Жұрттар қорықпайды, суға түсіватыр. Мына су мұздай. Шатқалдың ортасында ағып жатқан Шарын өзені теріске Алатаудан бастау алып ілеге құяды. Рафтерлер Шарынды жақсы көреді, бірақ қорқады. Бұл маңда талай экстремал өмірден озды. Қызыл кітапқа енген тораңғы деген ағаш мынау. Шаған орманмен шатыстырмаңыздар. Достар, Шарын шатқалына келген соң қоқыс тастамаңыздар, өтінем. Қызметкерлер күн сайын жинап, аптасына бір рет Шинжадағы полигонға апарады оны. Еңбектелу керек. Техникасын тағы бір еске салып қояйын. 2 литрлі турбомоторы 190 аттың күшін береді. Қозғалтқыштың жоғары айналымдағы моменті 340 ньютон метр. Цилиндрлер блогы шойыннан жасалған. Трансмиссиясы 2 дымқыл ілінісу принципімен жұмыс істейді. Бұл DSG сияқты. Ресурсы белгісіз, бірақ мотор майын уақытылы ауыстырсаңыз, біраз жүреді деп сенем. Ал егер сіз Шымкент қаласының тұрғыны болсаңыз, майды Мобил 1 центрде ауыстыруға кеңес беремін. Олжас опасының есімін атасаң, 15% жеңілдік. Сол рас па ақыл? Ассалама алейкум. Алейкум салам. Қалыңыз қалай? Алло, шүкір. Қош келдіңіз де біздің Мобил центрге. Рахмет, қош көрдік. Ескілеу машинаға арналған 10V40-ты көріп тұрмын және жаңалау Камриге болатын 5V30 бар екен. Иә. Есептік қанша болады? Так, нарықта бағасы 19500 теңге. Мобил 1 FS 50-кісімен 5V30. Қосамыз масляный фильтріңіз де, и воздушный фильтріңіз, салонный фильтріңіз. Барлығы 25 мың теңге шықты. Жеңілдікпен қанша болады? Бағасы 21500 теңге болады, сіздің атыңыздан келсе. Өз бағасы 25 мың, жеңілдікпен 21500 болып тұр. Шарын шатқалы Алматыдан 200 шақырым жерде орналасқан. Мына жаққа қаладан келген адам өзін басқа әлемге телепортацияланған сияқты сезінеді. Көрініс Марстағы сияқты. Болып көрген жоқсыздар ма Марста? Салыстыруға кеңес берем. Жел судың әсерінен және топырақ эрозиясының нәтижесінде осындай көркем табиғат туындысы пайда болады деген әңгіме бар. Бұл жыл оның бәрі. Мен білем ғой. Шарын шатқалын 5000 жыл бұрын BI Group пен Базис А салды. Бұл елбасының салихалы саясатының арқасында іске асқан проект. Жоспар бойынша Шарынның ұзындығы Гранд Каньон сияқты 255 шақырым болу керек еді. Қасында бейбітшілік және келісім сарайы салынады делінген. Алайда жемқорлықтың кесірінен бюджет қысқарып, шатқалдың ұзындығы 155 шақырымды құрады. Олжас Оқас, Ләмзәр Люсан, КТК. Қытайлық көліктерді баяғдан жақтырмайтынымыз рас. Бірақ индустрия бір орында тұрмайды. Фавориттер өзгереді. Қытайлар бұрынғы кәрістердің 2000 жылдар салып кеткен жолмен келе жатыр. Ескі акцент, элантра, спортеждің бірінші-екінші буындарын көрсең, күлкін келеді. Ал қазір қандай? Қытайлар да болашақта түрленіп, ел жұртты таң қалдырады. Ау. Неге Қазақстанда машина қымбат? О, бұл комплекстік проблема, братан. Утилизация ма? Утилизация да бар, бірақ ол негізгі проблема емес. Біріншіден біздің нарықтың ауқымы кішкентай, екіншіден ұлттық валютамыз құнсыз. Ал машина комплектілер бізге шетелден әкелінетінін ұмытпайық. Тіпті утилизацияны алып тастасаң да Евро 4 стандарты бар ғой. Грузиядан әкелген ескі Камринг алғашқы тіркеуден өтпейді, мәселен. Утилизация болу керек. Ол кез келген тауардың құнына енгізілген. Тіпті мына айфонды, планшетті, компьютер немесе кір жуатын машина сатып алсаң да, утилизациялық алым төлейсің. Дамыған озық мемлекеттерде солай. Ал оның мөлшері қандай болатынын біз шешуіміз керек. 1 литрге дейін қазір 1 миллион төлейді. Меніңше ары кетсе 250 мың болу керек. 2 мен 3 литр арасы 600 мың болса, тәуір ғой. Ал машина бағасы бүкіл әлемде бірдей. Бізде 30 мың доллар тұратын Айлантра, шетелде де 30 мың доллар тұрады. Бәсе.
Қазақ таласының табиғаты қандай, е? Қыжынап, қайнап тұрған қаладағы өмірден кейін мына жақта жаның жайта болады екен. Арнаға жазылып, лайк басқандарыңыз үшін көптен көп рахмет. Әр жексенбі сайын үстіп уақытты бірге өткізіп тұрайық. Келесі де көріскенше.